Рахмет әріптестер, қайырлы таң, қазақ елі. Біз бүгін қоршаған ортаны қорғау күніне орай өзіміздің бір үлесімізді қосып сіздерді бір қызықты ақпараттармен қанықтыруға келдік. Мен қазір шығып келе жатқан автокөлік емес бұл. Бұл электромобильді, электроавтобус, тоқпен жүреді. Және де бұл жалғыз ғана емес, бұл жердегі көліктердің барлығы дерлік электромобильдер, яғни барлығы ешқандай табиғатқа залалын тигізбей электрмен жүреді. Мысалы, бұл әрине, мінекей, әлемдегі электромобильдердің флагманы саналатын Tesla автокөлігі әйгілі. Бұл S моделі, қарап тұрсаңыздар, өте ықшам, өте әдемі, көзге кәдімгідей ерекше көрініс береді. Бұның бір ерекшелігі, әдетте көлік жүргізушісі жақсы біледі, мына жерде радиатор торы дейді. Әдетте сондай болатын, мұнда радиатор торы жоқ, себебі мұнда сіздерге бір құпияны ашайын, радиатордың өзі де жоқ. Бұның алдыңғы және артқы бөліктерінде жүк салғыштар, сыйымдылығы 900 литр. Ешқандай қозғалтқыш, мотор, басқа да детальдар ештеңе жоқ. Және бұның ең басты жүрегі, негізгі көзі астында, көліктің астында, яғни батарейкасы 4 дөңгелекке қуат беріп, айналдырып тұрады. Және де тағы бір айта кетерлігі, мен қолымда мінекей кілт. Бұған егер алыстан тұрып, жақындайтын болсаңыздар, есіктің тұтқалары өздігінен ашылады. Ал енді ішінен көрек. Бұның ішінің өзі енді бөлек бір әлем. Негізі менің бір шағын арманым еді, бұл Tesla автокөлігіне отыру. Мінекей сіздердің арқаларыңызда қазір мен Tesla автокөлігінің ішінде отырмын. Бұл 17 дюймдік сенсорлы экран, бұл барлығын басқарылады. Қарап тұрсаңыздар, ешқандай басқа артық батырма, ештеңе жоқ. Тек қана тежегішті бассаңызда ғана қызады. Және де қазір қарап тұрсақ, және де қымбатты телекөрермендер, көз салсаңыздар, панельде 96% қуат бар. Яғни бұл қуатталып тұр. Бүгінгі шығатын шеруге дайын деген сөз. Негізі бұл автокөлік әлемдегі ең қауіпсіз көлік саналады. Сынақтың барлығына сүрінбей өтіп, 5 жұлдыздың барлығын бірдей иеленген автокөлік. Өте таза. Бұның түріне қарап тұрсақ, бір орнынан қозғалған кезде түтіндетіп шаба жөнелетін сияқты, бірақ жоқ, ешқандай дыбыс жоқ. Құдды бір велосипедпен жүрген сияқты боласыздар. Және де қымбат көрермендер, мына жерге көз салсақ, өзіміздің қазақстандық Jack электромобилі де осында. Бұл Қостанайдағы жалғыз электромобиль шығаратын жалғыз зауыттың бұл өнімдері, өзіміздің отандық өнім. Және де электроавтобусты айттық, ал арғы жақта Назарбаев университетінің студенттері құрастырған электромобильде осы көрмеге келді. Бұлардың барлығы қазір Нұрсұлтан мен Бурабай арасында өтетін шеруге қатыспақ. Ассалаумалейкум, жігіттер. Мына көліктеріңіз, мен қарап тұрмын, барлығы да әлемге әйгілі брендтер. Сіздердің көліктеріңіз кәдімгі анау формула 1-ге қатысатын көліктер сияқты екен. Бұны қандай артықшылықтары бар? Саламатсыз ба? Осы көлікті біздер университетте он адам бірігіп бір жылдың ішінде жасап шығардық. Оның басты артықшылығы оның эффективтілігі. Ол Шерлок марафон Сингапурдағы жарысқа қатысып келген. Сол жақта өзінің Сингапурдан. Сингапурдан 14-ші орын алған. Сонда ол 1 киловатт энергияны 97 километрге дейін жеткізеді. Жылдамдығы қандай? Жылдамдығы 35-тен аспайды. 35-тен. Иә. Қаланың ішіне керемет қой онда, иә? Иә, жетеді ғой енді. Күннен қуатталмай ма бұл? Жоқ, алайда тез зарядталады, жаңағы 98-4 сағат. 220 вольт жетеді ғой? Иә, жетеді. Керемет. Бүгінгі шеруге тек қана сәттілік тілейміз. Рахмет. Жол болсын. Құмат телекөрермендер, жаңадан бері шеру деп айтып қалдық. Бүгін осы Қазақстанда тұңғыш рет электромобильдер шеруі өтеді. Нұрсұлтан қаласынан Бурабайға дейін аттан қалтыр. Ол туралы қазір бүгінгі тақырыпқа сай киініп келген Жәмила айтып беретін болады. Жәмила, қысқаша тоқталып өтсеңіз бүгінгі шараға байланысты. Сәлемі былай. Біріншіден барлық көрермендерді бүгінгі дүниежүзілік қоршаған ортаны қорғау күнімен шын жүректен құттықтаймын. Енді бүгінгі шараға келсек, ең алдымен әрине ең озық қолжетімді технологияларды қолдана отырып, біздің орталық тек қана жеңіл электромобильдерді ғана емес, сонымен қатар ауыр автокөліктер, арнайы техника және автобустардың жеке өндірісін қалыптастыруға ұмтылуда. Неше көлік қатыспақ енді бүгін? Бүгін таңда 10-нан аса автокөліктер қатысады. Негізі, мысалы, Нұрсұлтан қаласындағы электромобиль жүргізетін өзге де жүргізушілер бар ғой, солар қатыса ала ма?
Я әрине қатысалады, бірақ енді бүгінгі жаз ғой, демалысқа, жазғы демалысқа орай біздің жынағы балларға, жас өспірімдерге арналған осында бір үлгі болсын деген үмітпен, сонда мақсатпен бұндай автошеруді ұйымдастырып отырмыз. Және де болашақта мұндай көліктер әрине біздің инфрақұрылымды дамытуға, және де мүмкін де болашақта экспортқа шығаруға Назарбаев университетінің студенттері сияқты жас өспірімдер стартап жобаларды біз қолдауға барлық мүмкіндік жасауға үміттеміз. Енді сіздерге бүгін тек қана сәтті сапар тілейміз. Шеру ойдағыдай аяқталсын. Қымбат телекөрермендер, мен тағы да жаңағы Tesla автокөлігіне тоқталғым келіп тұр. Себебі бұл мен көрмегем әлі, бірақ тек қана естігем, YouTube-тан видеоларын көргем. Жалпы Tesla-ның қуаттылығы 400 аттың күші бар мұнда. Және де бұның қуаттылығы негізі жылдамдыққа байланысты. Егер сіз қандай жылдамдықпен жүресіз, егер орташа 100 км жүрсеңіз сағатына, онда бұл 500 минутта қамти алады. Құмбат телекөрермендер, әріптестер, менде әзірге ақпарат осы. Егер де осындай электромобильдеріңіз болса, бүгінгі шеруге қатысыңыздар, атсалсыңыздар, бірге саяхаттап қайтыңыздар, және де өздеріңіздің көліктеріңізді сынап қайтыңыздар. Менде әзірге осы студия, сөз кезегі өздеріңде.